Қоян мен кірпі. Кірпі балалайтын уақыты жақындап, қолайлы орын таба алмай жүргенде, інінде жатқан қоянға келіп: «Менің де күнім жақындап қалып еді, қолайлы орын таба алмай сізге келдім. Мүмкін болса, мына орын қолайлы екен. Жеңілдеп, балаларымды аяқтандырып алғанша, ініңіздің бір шетін қарызға беріп тұрсаңыз», – депті. Ақкөңіл қоян: «Бақан жаққан баста бар, ол не дегеніңіз? Берейін. Келіп орналасып, беліңді бекітіп, балаларыңды қара құлақтандырып ал да, орын тапқан соң бір-ақ көшіңіз», – депті де, інінің бір жағын босатып беріпті. Кірпі көшіп кеп орналасып, балаларын туып, ержеткізіп алса да, көшпепті. Тұратын орын да тауып алмапты. Қоянның балалары мен Кірпікшешенің балалары да аяқтанып, марқайып, бір інге сыйыса алмайды. Әсіресе кірпі балаларының инедей тікен жүндері қоянның балаларына жақындап кетсе қадалып, көжектерді қан қақсатып, зарлата берген соң, ана қоян шыдай алмай кірпіге былай депті: «Көрші, сіздің шаруаларыңыз бітті, кететін де уақытыңыз келді. Енді осы жақсы кезіңізде ініңізді тауып алсаңыз, дұрыс болар еді. Көп отыра берсеңіз, балалар арасынан жанжал шығып қалса, үлкендер ренжісіп, берекемізге әсер етіп жүрер ме екен?» – деп, сөздің жөнін айтыпты. Сонда кірпі рахмет айтып, інін босатып берудің орнына: «Мені қайда барады деп отырсың? Балалар сыйыса алмаса, қайтуші ем? Мен бұл орыннан ешқайда кете алмаймын. Жерің тар келіп шыдамасаң, кең жеріңді тауып ал», – депті. Кірпікшешенің зорлығына төтеп бере алмаған әрі шыдамаған қоян байырғы мекенін де, құрылысын да кірпіге босатып беріп, ақыры өзі көшуге мәжбүр болыпты. Содан соң соңындағыларға «Қояншылап жүрмейік» деген аңыз қалыпты.